Енді біз ертең ел аралаймыз. Міндетті медициналық сақтандыру қорына наразы ел тағы да шағым айтатын болады. Әсіресе мына облыс орталықтарында ауруханалар бюджеттің тапшылығын көріп, миллиардтап қарызға батып жатқандығы туралы біз әріптестермен осы жерде бірнеше рет мәселе көтердік. Науқастар сол баяғыша дәрігердің кезегін апталап күтеді. Мәселен, мына экстренная операция дейміз. Бір науқас жол апатынан бірнеше жарақат алуы мүмкін, бірақ сақтандыру әлі күнге дейін бір сүйекке ғана төлейді. Соның кесірінен мына кредиторлық берешекке өту үшін бірнеше рет жергілікті бюджет пайдаланып жатыр. Міндетті медициналық сақтандыру қоры қосымша қаражат бөлгенімен жағдай қайта-қайта қайталанып жатқанымен тағы да ескертемін. Күні кеше біз бірқатар аймақтарда ауруханалар санаттары үшін сыйақы төлеуді тоқтатқаны туралы ақпарат алдық. Бірқатар стационарлардың мына жай еңбекақыға кететін шығыны аурухана бюджетінің 90% құрайды. Бұның себебі оның ішінде қордың тарифтік саясаты, қызметтерді есептеу, төлеуде қолданылатын тәсілдер, сызықтық дейміз, линейный шкала, айыппұлдар тағысын тағы. Мұнда парламентке бізге қор, сондай ақ медициналық қызметкерлерге ақы төлеу жүйесін түбегейлі реформалауға бірнеше рет уәде етілген еді. Сонымен сол уәде, сол реформа не болды, неге нәтиже жоқ? Осыған қысқа жауап берсеңіздер. Тамара Қасымқызы. Рахмет сұрағыңызға, құрметті депутаттар. Иә, кредиторлық қарыз жөнінде үлкен мәселелер бар. Қазір үкімет үш бағытта жұмыс істеп жатыр. Біріншіден 48 қазіргі медициналық мекеме келіп түскен есептерінің барлығын қор қайтадан тексеріп жатыр. Расын айту керек, берілген есептерде үлкен айырмашылықтар бар. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе, Мақсат Мәлікұлы жаңа өзіңіз көтерген үлкен мәселе тарифтер жөнінде. Бізде бір аурулар бойынша 2012 жылдан бастап, екінші бір аурулар бойынша 2015 жылдан бастап тарифтер көтерілмеген. Сондықтан 5 бағыттағы тарифтерді қазір көтердік. Бірінші июльден бастап сол жаңа тарифте ол қаражат төлене бастайды. Ол негізінен мына балалардың неврологиясы, балалардың ревматологиясы, босану мәселелеріне қарасты бағыттар. Онан кейінгі 10 бағыт жаңағы көп осы көбірек біздің кредиторлық қаражаттың негізі болып отырған кардиология, ортопедия, онкогематология бағыттары бойынша оны 42-ке шейін бітірмекшіміз. Сонан кейін 42-тен бастап ол да осы тариф арқылы төленетін болады. Жалпы тарифтік мәселе қайта қаралмастан кредиторлық мәселелер шешілмейді. Себебі жаңа өзіңіз айтқандай 90% біз соңғы жылдары негізінен тарифте еңбекақыны көтеріп барғанымызда басқа коммуналдық жаңағы расходтар, сонан кейін дәрі дәрмекке кететін қаражаттардың бәрі қаралмай қалған. Соның бәрін орнын толықтыру мәселесін биылғы жылы аяқтаймыз. Бұл ендігі жылға бұндай мәселелер көтерілмеу үшін. Үшінші әрине цифрландыру мәселесі, ол жөнінде толық жұмыс биылғы жылы аяқталатын болады.